Ал еліміздің түкпір-түкпірін аралаған менің Қазақстаным пойызы Семейге жетті. Абай, Шәкәрім, Мұхтарлардың ізі қалған Қазақтың рухани ордасы қонақтарды шашу шашы бәрін жырмен қарсы алды. Қазақстан халқы ассамблеясы жылына орай ел аралап жүрген делегация мүшелері қала тұрғындарымен бірнеше кездесулер өткізіп, достық үйінің алдында ағаш отырғызу шарасына қатысты. Құрамында ассамблея 16 министрлік пен кәсіпкерлер палатасының мүшелері, зиялы қауым және өнер тарландар бар пойыз бұған дейін еліміздің 21 қаласында болды. Оның ішінде шығыс өңіріне қарасты Аягөз және Риддер қаласы да бар. Сіздерге сонау солтүстіктен Жайық бойынан, Маңғыстаудан Сыр бойынан, Шұрайлы Шымкенттен және Жетісудан сол жақтағы халықтың сәлемін, ыстық сәлемін алып келдік. Қабыл алыңыздар. Алыс сапардан келгендеріне қарамастан делегация мүшелері бірден іске кірісіп кетті. Мәжіліс депутаттары халықты қабылдап, мазалаған сұрақтарына жауап берсе, заңгерлер мен кәсіпкерлер палатасының өкілдері бизнес қауыммен жүздесті. Олардың барлығы да ассамблея жылына қатысты шаралардан тыс қалмақ емес. Менің Қазақстаным, менің елім, менің отаным деп біздің ассамблеяның береке бірлік келісім жылына сай халықтың берекесінде, бірлігінде, ынтымағында, қазақтық патриотизмде арттыра түскенде болып жатыр. Мінекі, мен қазіргі таңдың өзінде халықтың рухын көтеріп отыр. Достық үйінің алдында әр ұлттың өкілі достық пен бірліктің нышанындай ағаш отырғызу рәсіміне қатысты. Ал қала халқы кешкісін Ескендір Қасанғалиев, Нағима Есқалиева сияқты өнер қайраткерлері мен Гүлдер ансамблінің концертін тамашалады. Достық пен берекені ту еткен пойыз сапарды Павлодар облысына жалғастырады. Болат Көгенайұлы, Анатолий Тернов, Берік Жобалайұлы, Семейден.